Özgüd Akpırat, belgeli kalamgerler Kabdeş Жумаділов пен Софы Сматаев Алмас Кылыш сыйлығымен марапатталды. Ұлт патриоттары ұйымы тағайындаған бұл сыйлық қос жазушыға әдебиет пен ұлт дамуына қосқан үлесі үшін берілді. Бұған дейін аталған сыйлық Олжас Сүлейменов, Мұрат Әуезов сынды тұлғаларға табысталған. Бұл жолы марапатқа ие болған жазушылар қоғам өкілдері берген сыйлыққа ерекше қуанып, алғыстарын жаудырды. Сыйлықты дайындаған шеберлер бұл марапаттың символикалық мәні де бар дейді. Бұрын қазақтың дәстүрінде ақсақалдарды құрметтейді. Сондықтан біз ондай ақсақалдарды құрық алдырмай халықтың атынан сыйлауымыз керек. Бұл біздің қазағымыздың көшпенділердің ежелгі дәстүр салты. Соны қайтадан жалғастырып, жаңағы олардың халқына шыққан еңбегін бағалау үшін осындай сыйлықты тағайындап отырмыз.